Қытайның Шарқы Түркістан кей тұтқын қылы шәркеті дауымлашмақта. Шының білән бірге тұтқынлағы дайыр еңі мәлімәтлі отырғы чықмақта. Әркен Азия радиосының қабар қылышча, 2002 жылдың 2011 жылғычы отыр мектеплерінің әдебиет дәрсікіне түзішкі қатнашқан профессор Камил Рахим, 2018 жылы 4 айда үрімчеді Қытай сақшылыр тәрпеден тұтып кетілген. Бұ үшчір оның Голландияда тұрватқан қызы Мәраба Камил тәрпеден дәлілінген. Қытай Шарқы Түркістанда жаза лагерлері құрып, миллионлаға кішіні тұтқын қылыш білен бірге, жәмиетті қаттық назарат қылышын дауымлаштырмақта. Қытайның тәкліпі вән орлаштырышы білен районғы зияретке келген Bloomberg агентліқі мұхбірлері көргенлердің қаттық чөшеді. Ола барғанлық ерді 90-90-ларда қалтек тұтып алған кішіләріні ұшыратқан болып, әр вақыт сақшыла оланың ұздығы түшіп алған. Мұхбірла шәрлерге ұйғыр мәдениет амиллерінің юқыры техника вәқтайчы имаретлі арқылық юшушқа ұрылғанлықығы деккәт қылған. Солды сарай қатарлық барлық амови сорынлада бүтін бәден тәшшішті өтіш тәліп қылыңған. Ола дайырләні орылаштырши бұйча бірнәчі лагырға зияретке барған болып, ола паранлашқан ұйғырланың әмісі бірдекла, біз бұй әйге өз разылықымыз білән келдіқ деп жауап берген болып, бұ мұхбірланың гуманыны қозылған. Венесуэлада өкітішілерінің 1 май мәзгүр дөйлет тарихетке әң чон көлемлік намайш өткізішіні пиланлаватқанлықығы қарта, Росия Ташқышлан Министерліқының байынатсы Захарова, венесуэлалық сиясионланы иға герчілікке алданмаслықы чақырды. Хәптілік ақпарат илан қылыш жығында өкітіші рәхбер Гуайдоның 1 май намайш өткізмекчі болғанлықы қарта қарышыны отыру қойған Захарова, хазырқы хүкіметіні өрветіш үшін Американың мұқымсызлық пайда қылыдыған барлық васылайыны қолдың бәрмейдіғанлықыны тәкілді. Қытай Тәймен боғызығы кірген Франция ұрыш парақты хақыда Франция хүкіметіге ресми наразылық білдіргенлікін әйтті. Қытай Мұдапия Министерліқының әйтішчә, бір Франция ұрыш парақты Тәймен боғызығы кірген болып, Қытай тәрәпнің ағақландырышы құшырған. Reuters агентлығының Франция дайырлардың нәқіл қылып бәрген хәверді әйтілішчә, Франция ұрыш парақтылары елді бір қытым Тәймен боғыздың ешқандық тосалғысыз өтедіген. Тәйвән Мұдапия Министерлігімі бұй ел 31 мартта Қытай ұрыш айырпланларының Тәйвән бұғызының Тәйвән тәрпідін ұшып өткенлікіні бә Тәйвән айырпланларының мұдахилісігі ұшырғанлықын айтқан еді. Шындақла, өткен айда Америка армейсінің ішкі ұрыш парақты Тәйвән бұғызын өткен. Сырланка баш министрі Викрем Сингхе террорлық ұжымы садыр қылған бәзі гумандарларының Дилхем сырты екенлігіне еңі ұжымларының 101 ихтималықы барлықыны білдірді. Шының білен бірге 359 кішінің өлімі бә 500-ден артық кішінің ярылынышығы сәбәп болған ұжымлардың кейін Сырланка мұдапия министрі істипа бәді.